Армысыздар, басқаламызда басты жаңалықтардан хабардар болыңыздар. Алда 5 минутта Елорданың әлеуметтік экономикалық дамуы мен жалпы тыныс тіршілігіне арнаймыз. Житс ауруы қатерлі дерт. Бүгінде жас қыршындар ғасыр дертінің құрбанына айналуда. Житс елдің үрейін қашырған қауіпті дерттердің бірі. Ең алғаш 1987 жылы Қазақстанға енген аталмыш індеттен көз жұмғандардың саны жыл санап артуда. 1-желтоқсан ғасыр дертімен әлемді күрес күні. Негізгі үш жол бар: жыныстық қатынас арқылы, қан арқылы және анадан балаға. Бұл житс дегеніміз өкінішке орай қазір басқа ауруларға қарағанда бұның емі жоқ бүкіл әлемде. Бұның тек қана антиретровирустық емдер бар. Олар жаңағы вирустың таралуын тежейтін жақсы препараттар. Барша әлем халқы бірігіп, житспен араласып жатқанмен дертті алдын алу әлде мүмкін болмай тұр. Биыл Елорда бойынша қауіпті ауруға шалдыққандар саны 20%-ға артып отыр. Бұл жан түршіктірер мәлімет. 20-29-20-39 аралығында 40-қа толмаған жастар арасында көбіне тіркелген. Әрине, бұдан 3-4 жыл бұрын нашақорлардың арасында тіркелген болса, қазір кейінгі жылдары осы 3 жылдар басым жағын жыныстық қатынас арқылы беру жолы алдыңғы орындарда. Житс ауруынан әлем бойынша күніне 5500 адам көз жұмады. Астана қаласында 14 жасқа дейінгі 8 бала ғасыр індетіне шалдыққан. Бала жастан тағдыры байланыстырғандардың саны күннен күнге артып келеді. Бүгінгі бағдарламамыздың кейіпкерде өзін аталмыш ауруды жұқтырамын деп ойлаған емес. Жолдасым туберкулезбен ауырған себепті андай анализдер тапсырып жүріп анықталды осылай ауыратынымыз. Екеміз некеде тұратынымызға 9 жыл өте қиын жағдайды басымнан өткеріп жатырмын. Өйткені ешкім ауруды сұрап алмайды ғой, десе де дәл осы аурумен ауырам деп ойламаппын. Қазір сол өзім тумасам да туғандай асырап жүрген балам үшін өмір сүргім келеді. Бағдарлама кейіпкері өз дертін өзгелерден жасырса да өзін қоғамның толыққанды мүшесі ретінде сезіне алмайды. Ешкімге білдірмеуге тырысам, даже араласып жүрген жанымдағы жақындарыма да. Жалғыз білетін адам жолдасым білет. Сосын өзімнің бір апайым, оған айту себебім, ол кісі медицина саласында қызмет атқаратындықтан кеңес алуыма тура келді. Бүгінде Астана қаласында житс диагнозымен 4 адам тіркеуде тұр. Негізінен халық арасында СПИД өлім жазасымен теңдеген ұғым қалыптасқан. Шындығында бұл дауасы жоқ ауру. Бірақ дертке шалдыққан адам мамандар көмегіне жүгініп, уақытылы дәрі дәрмегін қабылдауы керек. Егер өзін күтімде ұстаса, биологиялық қарттық жасына дейін өмір сүру мүмкіндігі бар. Қазіргі медицина жетістігінің арқасында осы аурумен ауыратын әйелдер ана болу құқығына ие болып отыр. Және олардан сау бала дүниеге келуде. Инфекциясымен ауыратын анадан да инфекциясы әкесі бар, мысалы жанұядан сау бала да туыла береді. Дискордантық жұп деген түсінік бар, дискордантный пара дейді. Одан мысалы еркегі сау әйелі вич, не болмаса әйелі сау болса еркегі вич болса, олардан да сау бала туылады. Үдемелесімен бізден бұрыннан бірінші тіркелгеннен бері 47 ана вич инфицирленген босанған. Оның үшеуінің ғана баласы ВИЧ-боп анықталды, қалғанының балаларының барлығы сау. Астанада бір ай бойы житс аурумен күрес күн аясында көптеген іс-шаралар қолға алынды. Бұның бәрі өскелең ұрпақты дерттің қауіптілігі туралы ақпараттандыру. Ел болашағының дені сау болуы аға буын өкілдерінің қолында. Жасалып жатқан іс-шаралардың көбі осы жастарға бағытталған. Өйткені жастар елдің болашағы болғандықтан, мысалы бізде тек қана барлық Астананың ұжымдарында, мекемелерінде, мысалы оқу орындарында Астанада 83 білім беретін, жалпы білім беретін мектепте 34 жаңағы арнайы колледж, лицейлер және 12 жоғары оқу орны бар. Сондағы барлық жастар қамтылады жоспар бойынша. Бүгінше бағдарламамыз аяқталды. Айтар ақпараттарыңыз болса, редакциямызға қоңырау шалыңыздар. Сондай ақ www.24.kz сайты арқылы бағдарламамыздың басқа да шарылымдарымен таныса аласыздар. Амандықпен жүздескенше.